Бірегейлік пен бірлік Қазақстан жолы және Нұрсұлтан Назарбаевтың үлгісі. Бүгін Елбасы кітапханасында осындай атаумен халықаралық форум өтті. Үндістан, Қырғызстан және басқа да мемлекеттерден келген меймандар қазақ көшбасшысының кемеңгер саясатын сөз етті. Алдымен экономика, содан соң саясат қағидасы халықтың әл-ауқатын арттырды. Президент жариялаған көп векторлы саясат инвесторлардың елге еркін келуіне жол ашты. Сөйтіп бұрын тек шикізатқа тәуелді мемлекет өз өндірісін өркендетіп, тірлігін түзеуге ден қойды. Әлем мойындаған елбасы Қазақтың халықаралық қоғамдастықтағы орны мен рөлін де айшықтап берді. Қазақстан Республикасының тұңғыш президентінің ерекше мемлекеттілік басқару жүйесіне байланысты жалпы Назарбаев моделі атты тұжырымдамалық әлемге танымал үлгіге байланысты халықаралық деңгейдегі ғылыми практикалық конференция өткізілді. Бұның басты тақырыбы бірегейлік пен бірлік.